Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Орталық коммуникациялар қызметінің брифингіне қош келдіңіздер. Бүгін біз Қазақстанның тарихи, мәдени мәселелері, мұраларының өзекті мәселелері туралы айтып береміз. Қазақстанда 25 мыңнан аса тарихи, археологиялық, архитектуралық ескерткіштер бар. 2,5 миллиондай мәдени құндылықтар мемлекеттік мұражайлардың экспозициясына орналастырылған. 66 миллиондай сирек қол жазбалар, кітаптар және басылымдар мемлекеттік кітапханаларда сақталған. Еліміздің мәдени мұраларын пайдалану мен қорғау саласында қандай жұмыстар атқарылып жатқандығы туралы бізге арнайы шақырылған қонақтарымыз айтып береді. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігін мәдениет және өнер істері департаментінің директоры Ақтоты Рахметолла қызы Райымқұлова. Тарих ғалымдарының докторы профессор Зейнолла Самашұлы Самашев. Қазақстан Республикасының қасқайта жаңғырту мемлекеттік кәсіпорнының директоры Қанат Қымызұлы Тұяқбаев. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігін Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының директоры Уәлихан Қалижанұлы Қалижанов. Және де Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының директоры Ханкелді Махмұтұлы Әбжанов. Құрметті әріптестер, бірінші сөз кезегін Ақтоты Рахметолла қызына беруге рұқсат етіңіздер. Ақтоты Рахметолла қызы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, қайырлы күн. Елбасымыздың Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Нұрлы жол болашаққа бастар жол» атты Қазақстан халқына жолдауында 2015 жылы аталып келе жатқан, осы аталып өтетін Қазақ хандығының 550 жылдығы бұл ұлттық тарихымызды ұлықтау және бүгінгі биіктерімізді бағалау тұрғысынан мерейлі жыл деп атап көрсеткен болатын. Тәуелсіздік жылдарында жалпы мәдениет саласы біздің әлеуметтік жаңарудың маңызды ресурстарының бірі болып, және осы еліне деген сүйіспеншілік пен ортақ мәдени құндылықтарды біріктіретін азаматтарды тәрбиелеудегі, қалыптастырудағы мәдениеттің өте бір үлкен ерекше орны, маңызды орны болып қалыптасты. Елбасымыздың бастамасыменен, өздеріңіз білесіздер, 2004 жылдан бастап 2011 жылға дейін мемлекеттік қолдау тауып, мемлекеттік үлкен бағдарлама, мәдени мұра бағдарламасы іске асырылып, бүгінгі күні де осы мәдени мұра бағдарламасының алдында қойылған мақсаттары бүгінгі күнде де алға жылжып жалғасын тауып жатыр. Қысқа мерзім ішінде, осы тәуелсіздік жылдарымыздың ішінде халықтың мәдени мұрасын ұғына білуде, сақтау білуде және осы елге де, әлемге де танытуда көптеген шаралар асырылып, көптеген жұмыстар жасалуда. Бағдарлама аясында шетелдерде де, Қазақстанда да өзіміздің мына тарихи мұраларымызды, ескерткіштерімізді жаңғырту жұмыстары да өткізілді. Сонымен бірге жалпы мына тәуелсіздік жылдары мына алғаш рет тарихи маңызы бар ескерткіштердің республикалық және жергілікті тізімдері жасалды. Сонымен бірге бұл тізімдер толықтыру жұмыстары осы күндері де жалғасып келе жатыр. Тағы айтып кететін бір жайт, мысалы, бұл жұмыстардың барлығы ағымдағы жылы мына Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына байланысты іс-шараларға қосылып жалғасуда. 2014 жылдың 31 қаңтарында
осы үлкен мерейтойды ел көлемінде атап өту және қазақстандық патриоттық сезімді тәрбиелеу мақсатыменен Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысыменен 31 қаңтарда іс-шара жоспары бекілген болатын. Осы іс-шара аясында еліміз бойынша тарихи, мәдени мұраларды қорғау, жаңғырту және сақтау мәселелері қолға алынып, көптеген шаралар 103 шара болып, со іс-шаралар жоспарына қамтылды. Оның ішінде ұйымдастыру дайындық шаралары, мына ғылыми таңдамалық қолдау шаралары, мәдени көпшілік және қоғамдық саяси ақпараттық қолдау шаралары, сонымен қатар имидждік және кино өнімдерді шығару, кітап шығару, шетелдерде ұйымдастыру ақпараттық шаралары және тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау шаралары қамтылды. Осы мерейтой аясында бүкіл шаралар өткізетін шаралар көпшілігі елбасының мәңгілік ел және тәуелсіздік толғау стратегиясына негізделген. Әрине, осы бүгінгі күнгі осы орталықта жиналып отырған өзіміздің ғалымдарымыз және зиялы қауым өздері айтып кетеді. Мысалы, мен ең бірінші сөзді қасымда отырған көне дәуір және жалпы үлкен мына археологиялық жағынан үлкен қауым сондай ауқымды жұмыстарды атқарып келе жатқан тарих ғылымдарының доктор профессор Зейнолла Самашев ағамызға бергім келеді. Осы кісілер Қазақ хандығының 550 жылдығына орай жоспарланып қойған және бұл жылдан да кейін арғарай жалғастырылатын іс-шараларды, оның ішінде біздің мәдениетімізді, тарихи мәдени мұраларымызды сақтау, қорғау және жаңғырту жұмыстарындағы үлкен маңызды шаралар туралы айтып берсе дейін. Рахмет. Енді бұл кездесудің негізгі тақырыбы Қазақ хандығының 550 жылдығы болғандықтан әңгіменің барлығы осы төңіректе болар. Енді 550 жыл дегеніміз енді Қазаққа алғашқы Қазақ хандығының құрылуы әрине үлкен біз үшін әлемдік маңызы бар вақиға болып есептеледі. Дегенменен бұл енді өзінен өзі құрылған мемлекет емес, халық емес, оның алдында талай мыңдаған жылдар тарихи мәдени процестер болды. Осы тұрғыдан алғанда мына елбасының Ұлытаудағы сөзден естеріңізде болатын болса, сол кісі кезде айтылып кеткен болатын, шығыста Берел, батыста Сарайшық, оңтүстікте Түркістан, басқа қалалар, басқа біздің тарихи мәдени құндылықтарымыз туралы. Осылардың барлығы 550 жыл бұрын қалыптасқан Қазақ хандығының алдында болған үлкен тарихи мәдени үдерістер. Мінекей біздің алдымыздағы негізгі міндеттер осылардың тарихи құбылыстардың барлығын тарихи сабақтастық, мәдени сабақтастық тұрғысынан зерттеу. Осының алдында қандай халықтар өмір сүрді, ата-бабаларымыз қандай мемлекетті құрды, қандай саяси құрылымдар болды, қандай мәдени жетістіктері болды деген сияқты солардың барлығын айтқанда, енді есімізге алдымен түрік қағанаттары, түрік қағанаты, батыс түрік қағанаты, шығыс түрік қағанаты, біріккен түрік қағанаты, одан кейінгі басқа көне түркі заманды орта ғасырларда өмір сүрген мемлекеттер, қарахандар, қарлұқтар деген сияқты осындай мемлекеттер келеді. Мемлекеттік дәстүр, мемлекеттік тәжірибе, содан кейін мемлекеттілік деген, мемлекетті құру, ол жерді қорғау, одан мәдениет жасау, озық мәдениет, басқа көрші халықтарменен қарым қатынастар, содан кейін ортақ мәдениет жасап, осы мәдениетті кейінгі ұрпақтарға беру мәселесі. Мінекей осылардың барлығын зерттеу, мінекей Қазақстан ғалымдардың алдында тұрған үлкен міндет. Олардың барлығын енді қазір ашылғаны да бар, әлі де ашылмай жатқаны бар, зерттелгені де бар, содан кейін дұрыс зерттелмей жатқан жақтары бар. Содан кейін жалпы қазақ халқының ата-бабалардың мәдениеті туралы
сөз болған кезде бізде көбінесе әсіресе біздің басқа халықтар ғалымдары бір жақты кетіп қалатын жағдайлары болады. Немесе таза көшпенді халықтар, немесе мәдениеті бір жақ деген сияқты. Енді қазақ жеріндегі зерттеулердің нәтижелеріне қарап отырсаңыздар, содан кейін барлық ескерткіштерді талдап отырсаңыздар, біздің жерімізде ешқашандағы бір жақты мәдениет болмаған. Көшпелі мәдениет, содан кейін отырықшы мәдениет, екеуі дағы мынау екі тізгін сияқты бірдей қолда ұсталып сөйтіп бірге дамып отырған. Олардың өзінің табиғи ерекшеліктерге, табиғи жағдайларға, ландшафтқа жергілікті бейімделу механизмі әртүрлі болғандықтан осындай мәдениеттің екі түрі қалыптасқан. Мінекей осылардың барлығын зерттей беру, көрсете білу, содан кейін сақтау мәселесі, сақтаудың жаңа механизмдерін жаса, осылар бойынша қазір көптеген жұмыстар істеліп жатыр. Әрине де қалды жұмысты атқаратын жұмыстардың барлығы көп. Енді мәдениет министрлігі тарапынан осындай мінекей үйлестіру жұмыстары былай ары қарай жетілдіре беретін болса, содан кейін мінекей ғалымдар, әсіресе кадрлар дайындау мәселесі, кадрлар осылардың барлығын жүзеге асыратын жеткілікті болатын болса, алға қойылған міндеттердің барлығы, мына ғалымдар, ғылыми жұртшылықтың алдында тұрған міндеттердің бәрі жүзеге асырады деп ойлаймыз. Енді әрбір кезең туралы әңгімені айта берсе көп, бірақ тағы енді көне түркі мәдениеті біз үшін өте ұлы жарқын мәдениеттердің бірі. Соны зерттеп білу, соны біздің алдымыздағы міндеттер. Көне түркі мәдениетін зерттеген кезде тек қана мынау қазақ ғалымдары ғана емес, қазір мінекей халықаралық түркі академиясы құрылып жатыр. Соның аясында, мәдениет министрлігінің аясында басқа түркі халықтардың барлық ғалымдарының бастарын біріктіріп осы ұлы түрік мәдениетінің жұрнақтарын зерттеп солардың бәрін әлемге паш ету, мінекей сол тарихи сабақтастық тұрғысынан біздің қазақ хандығының құрылған зерттеудің бір үлкен бөлігі болып есептеледі. Енді ары қарай кете беретін болсақ, кімдер көне түріктердің алдында ғұндар бар. Ғұндардан кейін оның алдында сақтар. Сақтардың өздері бірнеше топқа бөлінеді. Мынау Жетісудағы сақтар, Алтайдағы сақтар, Арал өңіріндегі сол кезде өмір сүрген халықтар, олардың барлығы бір тұтас болғаныменен жеке-жеке мемлекеттер құрылып өздерінше сол жергілікті табиғи жағдайға бейімделген жаңа басқа мәдениет жасаған. Мінекей осылардың барлығын зерттеу біздің алдымызда тұрған үлкен міндеттер. Жалпы осы, енді басқа да көп әңгімелерді айта беруге болады. Енді заңды кейбір өзгерістер енгізу туралы, содан кейін кейбір біздің ісіміздегі көптеген олқылықтар туралы, методология туралы айта беруге болады. Бірақ тағы енді оған уақыт жоқ. Егер сіздер сұрақ қоятын болсаңыздар, біз жауап береміз осы. Рахмет сіздерге. Көп рахмет, Зейнолла Самашұлы. Ал енді келесі сөз кезегін Қанат Қымызұлына беруге рұқсат етіңіздер. Саламатсыздар ма? Біз мынау қаз қайта жаңғырту республикалық мемлекеттік кәсіпорны атынан сөйлеп отырмын. Бұл салада 35 жылдан аса қызмет жасап келе жатырмын. Біздің негізгі атқарып отқан жұмыстарымыз бұл мәдениет министрлігіне тікелей қарайтын кәсіпорын. Ал негізгі жұмыстарымыз біздің мынау қазақ жеріндегі, Қазақстан жеріндегі тарих, мәдениет, руханият ескерткіштерін сақтап қалу, қалпына келтіру, тұмшалау, оларды ашық аспан астындағы музейге айналдыру, сөйтіп Қазақстан жеріндегі туризм инфрақұрылымына қосып қазақ тарихын, Қазақстан тарихын келушілерге, туристерге, шетелдік қонақтарға көрсету арқылы Қазақстанның өте ерте заманнан бастап осы кезге дейінгі тарихымен таныстырудағы алатын орны ерекше екенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Мынау әзіргі ғаламдандыру кезінде бір сарындылыққа алып келетін әзіргі жағдайда біз қоршаған ортаны, тарихи мәдени руханият ескерткіштерін түсінуден, түйсінуден қалып бара жатқандаймыз. Сол себепті бұл тарихи мәдени ескерткіштерді сақтап қалып, ғылыми айналысқа енгізіп, туризм құрылымына енгізіп, халықпен таныстырып, жастарға оларға беретін тәрбиелік жағына көп мән беретін болсақ, бұл
жылжымайтын тарихи мәдени және сәулет ескерткіштерінің алатын маңызы мәні біздің тарихымызда өте үлкен екенін өздеріңіз де сезесіздер, білесіздер. Журналист ғалымдар әр уақытта ол жағына көңіл аударып жүр. Солардың бірі мынау тарих мәдениет сәулет ескерткіштері. Әрине біз мынау 2004 жылы елбасының инициативасымен қабылданған мәдени мұра бағдарламасының алдында да атқарылып келе жатқан болатын, бірақ сол жылдан бастап жаңадан бір серпін берілді. 11 жылға дейінгі түзілген бұл бағдарламаның аясында 70-ден аса республикалық дәрежедегі маңызы бар тарихи мәдени руханият ескерткіштері қалпына келтіріліп халық игілігіне берілді. Және мынау енді негізгі тақырыбымыз қазақ хандығының тұсына келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, қазақ хандығы құрылғаннан кейін қазақ хандығы қазақ жерінде 9 қалада болғандығын білесіздер. Солардың бірі Сауран, Сығанақ қалаларында да, Түркістан қаласында да қазақ хандықтарының орталықтары болды. Соның бірін алатын болсақ, Сауран. Сауран жерінде, Сауран қаласында 15-ші, 16-шы, 17-ші ғасырлардағы тарихи мәдени ескерткіштерін, археология ескерткіштеріне былай байқап қарайтын болсаңыздар, ол жерде негізгі құрылымдардың көпшілігі оқу орындарына арналған болатын. Мешіт, медресе деп жатамыз ғой, оның негізгі бағыттары оқу орны болып есептелінген. Сол кездегі әзіргі институт, университет, академия деп жүргеніміз сол Сауран қаласындағы ашылған, Сауран қаласында болған болсаңыздар, қалпына келтіріліп ашық аспан астына музейге айналдырылған мешіт, медреселер сол үлкен оқу орындарына болған болатын. Одан басқа Сығанақ қаласында да қазақ ханының орталығы болғанын білесіздер, ақорданың. Сол жерде де көптеген мешіт, медреселер, басқа да ғимараттар қалпына келтіріліп жұмыстары алға қойылып отыр. Ал алдымыздағы жұмыстарға келетін болсақ, бұл біздің 14-15-16 жылдарға арналған 3 жылдық жоспарымыз бойынша 30-дан аса тарихи мәдени мұраларда жұмыстар атқарылуы керек. Және сол 31 ескерткіштің 14-ті 15-ші жылы қайта қалпына келтіріліп туризм құрылымына кіргізуді жоспарлап отырмыз. Олардың бір екеуіне тоқталып өтетін болсам, бұл 4-7 ғасырларға жататын 5 шатыр қорғаны, 3 қорғаны да аламыз. Оның көлемі жағынан орташа келген толық қалпына келтіріліп, өзінің бұрынғы Акиш бағамыздың артында қалдырған сызбаларының негізінде ішіндегі жерлеу дәстүрі, мәдениеті көрсетілген қорған толық қалпына беріледі. Сонымен қатар басқа да ескерткіштерде, Қазалы ескерткіштерінде, Қызылорда ескерткіштерінде сондай тарихи мәдени орындарда қалпына келтіріліп, ел халқымыздың игілігіне беріледі. Ал осындай тақырыптарға қатысты сұрақтарыңыз болса, жауап беруге әзірміз. Көп рахмет, Қанат Қымызұлы. Енді келесі сөз кезегін Уәлихан Қалижанұлына беруге рұқсат етіңіздер. Уәлихан Қалижанұлы, сөз кезегіңізде. Рахмет, қадірлі әріптестер. Кеңес одағының кезінде қазақ халқы 2% ғана сауатты деп бізді солай тәрбиеледі. Егемендік тәуелсіздігімізді алғаннан кейін біз әлемдік өркениетте өзінің үлкен орны бар қал екендігімізді көрсеттік. Халық білді, әлем білді, өйткені біздің жасалып жатқан жұмыстарымыздың барлығы өзіміздің өркениетіміздегі қазақтың орны. Осы тұрғыда қандай жұмыстар атқарылды? Міне осы тұрғыда 2 ауыз сөзбенен түйіндесек, мәселен Әуезов атындағы әдеби және өнер институты 110 бабалар сөзін шығарды. Бұл теңдесі жоқ фольклорлық мұра. Ал енді осы фольклорлық мұраның ішінде қазақ тарихына қатысты, қазақ хандығына қатысты үлкен дерекнамалар бар. Олардың бір жырмен көмкерілген ертегілермен, аңыздармен, мәтелдермен көмкерілген. Мінекей осының бәрін халықтың кәдесіне жарату мәселесі бүгін күннің күн тәртібіне қойылып жатыр. Қуанышты қуанышты жағдайларымыз да бар. Мәселен бүгінгі күні Байтұрсынов атындағы тіл білім институтындағы бір қарындасымыз Мамырбекова ғой деймін, қазақ тіліне қарап парсы сөздер туралы үлкен кітап шығарды. Соның негізі болған бабалар сөзі. Евразия ұлттық университетінің профессоры Жантас дейтін азамат қазір сол лингви фольклористика дейтін зерттеуді осы бабалар сөзінің негізінде жүргізіп жатыр. Бұл ғылыми жобалар есінде. Мінекей, ал енді бүгін осының бәрін сараптап қарайтын болсақ, сол бабалар сөзіне енген мұраларымыз 25-30% көлемінде екен. Яғни біз тағы да 50 қазақ эпостарын шығаруға дайынбыз. Авторлық әдебиет бар.
аттар тарихта алған жырауларымыз, сыпыра жырауымыз бар, Шалгиіміз бар, Жиембетіміз, Ақтамбердіміз бар. Бұлардың бәрі қазақ тарихына қатысты, қазақ хандығына қатысты. Және сол уақыттағы заманның көркем бейнесін жасаған шығармалар. Мінекей осылардың бәрін біз қазір мынау замандар ғасырлар үндесу дейтін серияменен 100 том болайын деп тұр. Қазір осының жобасын жасадық. Мінекей енді қаржы көздерін жетістіріп жатырмыз. Өткен елбасымыз айтты ғой, рухы мықты ел ғана мықты мемлекет құра алады деп. Сондықтан да қазақ осындай әлемдік өркениетке үлкен рухани мұра қалдырған халық. Ал енді біздің әдебиет және өнер институтының қорында 5000-нан астам әдеби жәдігерлер бар. Осылардың бәрі ғылыми айналымға түскен жоқ. Абайдың, Шәкәрімнің қолжазбалары, бізде Бақырғанидің шығармалары. Енді екінші кезекте бүгін журналистерге өзім кезінде журналист болғандықтан бір қуандарлық айтар сүйінші хабарымда жоқ емес. Мәселен, Душанбе қаласынан біз Балқи дейтін парсы ғалымы, біздің қазақ тарихына қатысты Қыпшақ тарихы дейтін үлкен жәдігерін алып келдік. 500 беттен тұрады. Бүгінгі күнге дейін осының 5 нұсқасы бар. Оның 4-і Санкт-Петербургта сақталған, 1-і Лондонда, бірақ олардың бәрі толық нұсқасы емес. Кезінде Юдин осы кітаптан 15 бетін ғана қазаққа қатысты жерлерін ғана алып зерттеген, ал шындығына келгенде, қазір санаға сілкініс келген уақытта, біз өзімізді өзіміз іздеп, қандай халық екендігімізді екшеп жатқан кезеңдерде, мінекей осындай зерттеулердің үлкен құндылығы бар. Мінекей осы қолжазбаны Душанбеден алып келдік, осыны ғылым айналымға, Алла бұйыртса, осы алдағы 3 жылдың көлемінде біз зерттеп халыққа ұсынатын боламыз. Әрине, біздің қолжазбаларымыздың көпшілігінің бәрі қазір құрып кетіп алдында тұр. Сондықтан да, мәселен, 19-20 ғасырлардың басында жинақталған, сары қағазға, сиялы қарындашпен жазылған, міне осылардың бәрін электрон нұсқасын жасауға күш салып жатырмыз, арнайы жобалар жасап жатырмыз. Сондықтан егер бұларды біз айырылып қалатын болсақ, ертең үлкен әдеби мұраларымыздан айырылып қаламыз. Сондықтан да қазіргі таңда ғылым дамыды, осындай жаңағыдай көмескі қолжазбаларды жаңартатын құралдар бар, көбейту бар, электрон нұсқаларын жасау бар. Мінекей осыған еңбек етіп жатырмыз. Екінші бір айта кететін нәрсе, әрине, мысалы қазақ әдебиетінің 10 томдық тарихы жарияланды, қазақ музыкасының 8 томдығы жарияланды, тіл білімі институты 15 томдық қазақ әдеби тілінің сөздігін жасады. Тарих институты 20 томдық үлкен қазақ тарихын жасады. Философия институты 20 томдық қазақ философиясының таңдамалы кітаптарын шығарып отыр. Әл-Фарабидің 10 томдығы шықты. Мінекей осының бәрі біздің халқымызға тікелей қатысты, біздің ұлттық мұратымыз, ұлттық мұрағаттарымыз. Мінекей осылардың бәрін зерттеу не үшін қажет? Біздің мынау әлемдік өркениетте өзінің орны бар халық екендігімізді таныту керек. Қазір батысты алып қараңыз, шығысты алып қараңыз, Ресейді алып қараңыз, барлық жерлерде де өзінің тарихына жаңа көзқараспен қарап жатыр. Өткені бұрын болмаған дерек көздерін пайдалану керек. Мінекей осы тұрғыда мінекей елбасымыздың тікелей жолдауларында айтылып, тапсырмасыменен тарих толқындағы халық атты үлкен бағдарлама бойынша біздің ғалымдарымыз көптеген шетелдерге барып қайтты. Ватикандан көптеген қазақ еліне жеріне қатысты карталардың суреттері алып келінді. Әдеби жәдігерлер алып келінді. Әл-Фарабидің 30-нан астам шығармалары қайта келіп жатыр. Мінекей осылардың бәрі не үшін қажет? Бұның бәрі мінекей елбасымыз өз қадап айтқандай, мінекей өзіміздің тарихымызға өзіміз ізге қарауымыз керек, ізін кесуіміз керек. Мінекей сондықтан да тарих толқында атты үлкен кітабында айтылғандай, Ұлытаудағы сұхбатында айтылғандай, мінекей осы нәрселердің бәрі біздің өзімізді тануымыз үшін, өзің тарихымыз жоқ тарих емес, қолдан жасалған тарих емес, үлкен хатта қалған, халықтың жадында қалған, солардың бәрі бір жағы ауыз әдебиетінде, бір жағы жазба әдебиетте қалған мұралар. Осылардың бәрін біз шашауын шығармай, халықтың кәдесін жарататын болсақ, әрине біз үлкен еңбек етеміз ғой деп ойлаймын. Ал енді қазіргі таңда үлкен ғылыми жобаларға мүмкіндік жасалып отыр. Қазір мына ғылым жөніндегі заңға сәйкес біз үлкен жаңағы жобалар ұсынып, оны өкіметіміздің арнайы бөлінген қаржыларының негізінде эксперттер қарап, мысалы институт мынаны зерттейміз, осыны зерттей салайын деген мәселе емес. Қазір оның көкейкестілігі, оның қазақ тарихына, әдебиетіне, тіліне, заманына қатысты дүниелердің бәрін екшеп, эксперттер сын айтып, осылардың негізінде екшеліп жатыр. Мінекей осы тұрғыда мен ойлаймын, осы әдеби жәдігерлеріміздің барлығы да сол біздің ұлттық танымымызды кеңейтеді,
ұлттық рухымызды көтереді, және біздің әлемдік өркениеттегі орнымызды айғақтап қана қоймай, мінекей біздің үлкен кезінде ғалымдар айтқан, бұл бұратана халық, бұл Ресейдің шетіндегі бір жабайы халық деп сөйтсек, біз жабайы халық емес екенбіз. Біз жаңағы айтқандай, міне ғалымдар айтқандай, отырықшы мәдениеті де бар, әдебиеті бар, жазба әдебиеті, ауыз әдебиеті де бар, ауызша үлкен мұрасы бар, үлкен ел екенбіз. Сондықтан елдігіміз үшін, мемлекеттігіміздің үлкен тарихын бедерлеудегі, мінекей қазақ хандығының 550 жылдығы дейтін, сол тағы да біз мұраларымыздың бәрін жинақтауға, тағы да біз тарихи жәдігерлерімізді сабақтауға, сөйтіп мінекей ұлтымыздың ұйысып, осы егемен тәуелсіз еліміздің көк байрағын желбіретуге еңбетеді ғой деп ойлаймын. Рахмет назарларыңызға, сұрақтарыңыз болсын, мен жауап беруге дайынмын. Ал енді соңғы сөз кезегін Ханкелді Махмұтұлына беруге тура келеді. Ханкелді Махмұтұлы. Рахмет, құрметті әлеумет, мырзалар, ханымдар. Төл мемлекетін құру ол бәсекеге қабілетті халықтың ғана қолынан келеді. Алаш қайраткерлері мемлекеті жоқ халықты жетім халық десе, Еуропа ойшылдары мемлекеті жоқ халықтың тарихы да жоқ деді. Біздің мемлекетіміздің 15-ші ғасырда пайда болуы бабаларымыздың, қазағымыздың бәсекеге қабілетті екенін көрсетіп тұр. Сол 15-ші ғасырда қазір аузымен құс түсіген біраз халықтардың мемлекеті болған жоқ, мемлекет туралы түсінігі де болған жоқ. Біздің бәсекеге қабілетті екендігімізді мемлекетіміз ғана емес, тарихи мәдени ескерткіштерді дәйектеп тұр. Оны кейбіреулер ескерткіштерді әдемілік, көрнекілік деп қана қабылдайды. Ол жағы бар екені рас, бірақ ескерткіштер мыңдаған жылдар бойында түзілген білімі, ғылыми, мәдени, өркениеттік, тіпті биік технологиялық ізденіс пен іркілісті өзінің бауырына басып жатқан тілсіз құндылық. Ал соны біз сөйлетсек, ашалсақ, біздің бәсеке қабілеттілігіміздің тамыры тереңде екенін білеміз. Демек, бүгінде біздің мемлекетімізде жүріп жатқан мәдениетке байланысты, тарихи ескерткіштерге байланысты үлкен-үлкен аумақты іс-шара ол бұрынғы ғасырлар бойы өтелмеген қарызды қайтарудың бір көрінісі. Өйткені біз үш ғасырда өзіміздің талабымызға сай, қажетімізге сай, мүмкіншілігімізге сай дами алмай қалдық. Бөтеннің қолына қарап қалдық қой. Міне сол өтіп кеткен уақыттың қарызын қазір қайтарып жатырмыз. Ал енді біздің конституциямыздың 37-ші бабында тарихи мәдени ескерткішті қорғау әрбір қазақстандықтың борышы деген. Бұл не деген сөз? Бұл мәдениет, тарихи мәдени ескерткішті қорғау конституциялық мәртебе алды деген сөз. Осының өзі мәселенің өте айшықты екенін, өзекті екенін және оны жүзеге асыруда науқаншылық болмау керек екенін айтып отыр. Бұл тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау, пайдалану тарихи сананы қалыптастырудың, халықтың адам капиталы дейді ғой. Осы адам капиталын нығайту, Қазақстанның әлемдік додада өзін көрсетудің бір ұтымды сәті болып тұр. Мына біздің енді 550 жылдықты айтып отқанда қазақ хандығының бұл қазақ мемлекеттілігінің бір жарқ еткен ұлттық сәті ғана. Ал біздің мемлекетіміздің тамыры анау сақ дәуірінде, одан бергі ғұндар, түркілер дәуірінде жатыр. Оны елбасымыз Ұлытау төріндегі толғанысында әдем айтқан еді. Ал енді осы биылғы қыстың басында қараша 7-9 айында екі ұлы құжат дүниеге келді деп ойлаймын. Бірі Нұрлы жол, болашаққа бастар жол, екіншісі тәуелсіздік толғауы. Міне осы құжаттарда біздің бүгінгі күнімізді, кешегімізді, алдағы тағдырымызды көктей шолған бір үш ұлы пікір айтылды. Бірі мәңгілік ел идеясының тағы да көтерілуі және оның жан жақты дәйектелуі. Екінші қазақ хандығының құрылуын елбасымыздың тарихи белес деп анықтап беруі және біздің мемлекетіміздің мынау әлемдік додаға кіріп жатқанымыз, Қытай мен болсын, ақш мен болсын, Еуропа мен болсын, етене араласып жаңа тарих беттерін ашқанымызды елбасымыз теңдессіз тарих деді. Бұдан былай да біз қоғамдық гуманитарлық салада ол мәдениет ескерткішін қорғау бола ма, тарихи деректерді жаңадан ашу бола ма,
осы бір тезистерді, методологиялық теориялық тезистерді жан-жақты тенақтауымыз керек. Ол тезистер мәңгілік ел, ол тезистер тарихи белес, ол тезистер теңдесіз тарих деп тұр. Осылай жұмыс істесек, мен ойлаймын, біздің тарихи санамыз қалыптасып, отансүйгіштік сезіміміз нығайып, ең бастысы жаңа халқымыздың бәсекеге қабілеттілігін арттыратын мемлекеттілігіміздің керегесі оғы, шаңырағы биік, нық болады деп түсініп отырмын. Біз осы ақтаңдақтар жойу бағытында да біраз алға бастық. Әсіресе Қазақ хандығының 550 жылдығына қарай. Бұрын осы бір датаны айта алмай келген еді. Әртүрлі пікір таласы болып еді. Енді міне соған нүкте қойылды. Өйткені бір ақ қана дерек бар. 1465 жылы шамасында Қазақ хандығы құрылды деген. Соған енді біз жүгінетін болдық. Енді менің бір ой келеді. Ертеде осыдан біраз бір уақыт бұрын бізде республика күні деген бір әдемі той болған. 25-ші қазанда тойлайтынбыз. Енді Қазақ мемлекеттілігі күні деген бір ресми тойды өзіміздің күнтізбеге енгізу керек сияқты. Бұл біздің мемлекетке деген құрметіміз болады, мемлекетке деген қызметіміз болады. Бұл азамат, мемлекет, заң деген ішкі байланысты ілгерілетудің, нығайтудың бір тетігі болар еді. Осындай той Қазақстанға керек ақ сияқты. Бұл датаны енгізгенде әңгіме той қуғыда емес, әңгіме соны датаны тойлай отырып, ойды тереңдетуде, Қазақстан қоғамын біріктіруде тарих өзі әртүрлі функция атқарады. Халықтарды ырду-дырдуда қала алады ол, халықтарды ұстастыра алады да. Біз осы бір күнді ерекше атап өтетін болсақ, қазір өзі не көп, түрлі-түрлі той көп, жақында бір той өтті. Оның аты халықаралық қар күні дейді. Енді қар күнінің қасында мемлекет күні дегеніміз керемет бір іс-шара емес пе? Иә, айтайын дегенім, бұл 550 жылдық біздің үлкен-үлкен істерімізге, ізденістерімізге түрткі болған бір сәтті белес деп ұғып отырмын. Ал енді тарихшылар да қарап атқан жоқ, жаңа уақын айтқандай біраз шаруа істеліп жатыр. Сіздер сұрақ қойсаңыздар, мен де жауап беруге дайынмын. Рахмет. Құрметті әріптестер, ал енді брифингтің тақырыбы бойынша сұрақтарды қоюға да болады. Иә, айта беріңіз. Бақ кезет ақпараттық агенттігі, Айнұр Ракешова. Менің сұрағым Қанат Қымызұлы сізге. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен таңбалы петроглифтері осы 100 жылдықтың басында ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мәдени тізіміне енгізілген болатын. Бүгінгі күні олардың сақталуы мен қорғалуы бойынша қандай жұмыстар, қандай шаралар жасалып жатқандығы жайында біраз айтып, толығырақ айтып өтсеңіз. Рахмет. Түркістандағы 14-ші ғасырдың соңы мен 15-ші ғасырдың басында құрылысы 7-8 жылға созылып барып, Әмір Темірдің бұйрығымен салынған Қожа Ахмет Яссауи кесенесін өздеріңіз білесіздер. Оның күмбезінің 18 метрлік диаметрі Орта Азиядағы ең үлкен күмбездер қатарына жатады. Және ондағы қолданылған құрылыс сәулет технологиясы бүкіл құрылыс энциклопедиясының барлық жетістіктерін өзінің бір басына жинаған үлкен әлемдік деңгейдегі құрылыс екенін өздеріңіз білесіздер. Ол жердегі қолданылған әдістер, технологиялар, басқа да сәулеттік шешімдер әлемдік деңгейдегі үлкен құрылыстар қатарына жатады. Оны қорғаудағы соңғы кездегі, соңғы жылдардағы атқарылып жатқан жұмыстарға бір тоқталып өтетін болсақ, бұл 2003 жылдары ол әлемдік мұралар тізіміне кіргізілген Қазақстандағы екі ескерткіштердің біреуі. Содан бері түрк ағайындардың көмегімен 1993-те 2000 жылғы аралығындағы қайта қалпына келтіру жұмыстары болатын. Одан кейін біраз қателіктер кеткеніне байланысты қайта жаңғырту, қазір реставрация мекемесі соңғы 4-5 жылда көптеген жұмыстарын қайта жасап, қазіргі таңда соңғы 2 жылда ондағы атқарылып жатқан жұмыстарды толық аяқтап, ондағы жұмыстарды бітіруді жоспарлап отырмыз.
бұл оған қатысты, ол кесенеге қатысты менеджменттік жоспарлар жасалынып жатыр. А менеджменттік жоспарлар өз тілімізбен айтатын болсақ, бұл ескерткіштерді қорғау, ұйымдастыру және пайдалану ісін толық қамтылған құжат болып есептелінеді. Ол әлемдік ескерткіштер тізіміне кіргендіктен ЮНЕСКО-ға жіберіліп, сол жақтан олардың қолдауымен бекітілген болатын. Сол менеджмент жоспарының негізінде қазір қорғау жұмыстары, пайдалану жұмыстары жүргізіліп жатыр. Онан басқа да сол көне Түркістан қаласының 90 гектар шамасындағы аумағында орналасқан басқа да 20 шақты тарихи мәдени мұралар сол Ахмет Ясауи кешенінің құрамына кіретін болғандықтан Әзірет Сұлтан Қорық мұражайының олардың да жағдайы толық қарастырылып, пайдалану, қорғау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олардың қатарына Жұма мешіт кіреді, үлкен хилуат, кіші хилуат, Рабия Сұлтанбегім, Құмшық ата, Әбілмәмбет, Тәуке қандардың орталықтары, Жәудірана, Хан мешіті сияқты тарихи мәдени мұралар, сыртқы ішкі қорғандары кіреді. Үлкен ондай кешенді біздегі Қазақстан жеріндегі орталықтардың бірі осы Түркістан, көне Түркістан қаласына қатысты. Және елбасымыздың өзіңіздеріңіз білесіздер 2000 жылдары, 99 жылдары үш рет қатарынан болған қалада 1500 жылдық аталған болатын. Бірақ одан кейін Күлтөбе 400 метр жердегі Әзірет Сұлтан Ахмет Ясауи кесенесінен шығысқа қарап тұрған төбе археологиялық зерттеу жұмыстары жүргізілгеннен кейін Түркістан тарихы қазіргі кезде ғылыми негізде 1-2 ғасыр біздің ғасырымызға дейінгі уақытта пайда болғандығы жайында ғылыми құжаттар дайындалып, қазір ғылыми айналысқа енгізу жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Ол Күлтөбедегі қазылған археологиялық ескерткіштерді сақтау, қорғау, пайдалану істері бойынша шаралар қолданылып жатыр. Ал тамғалға келетін болсақ, ол да Қазақстан жеріндегі екінші үлкен тарихи, мәдени, археологиялық ескерткіштер жиынтығы екенін өздеріңіз білесіздер. Ол жерде мыңдаған петроглифтердің жартастарға салынған суреттерін көптеген көрмелерден, ғылыми кітаптардан көріп, байқап көріп жүрген боларсыздар. Олар біздің дәуірімізге дейінгі 18-19 ғасырлардан бастап осы кезге дейінгі көріністерді, сол кездегі табиғат суреттері бар, аңшылық суреттері бар, мәдениет немесе дәстүр соған қатысты көптеген дәстүрлі сондай оқиғаларды тас бейнесіне түсіріп осы уақытқа дейін жеткен таңбалы петроглифтарының алатын қазақ тарихындағы үлкен маңызын өздеріңіз ғылыми жағын кітаптарда оқып көріп біліп жүрсіздер. Тамғалы соңғы кезде әзір алдымызда тұрған жоспарымыз біздің мәдениет және спорт министрлігінде ол жерде үлкен визит центр құрылысын салу. Ондағы мақсат келген жұртқа петроглиф, тамғалы петроглифтерінің тарихын таныстыру, олардың салу, дәстүрлі тарихта алатын орны жайында толық мәлімет беретін үлкен ғылыми орталық болып жұмысын ары қарап жалғастырады. Ол жоспардағы тұрған біздің мәдениет және спорт министрлігінің осы жақын арадағы орындалатын жоспарлардың тізіміне кірген. Бір ауыз сөз қосуға бола ма осыған байланысты? Қадірлі әріптестер, енді бүгінгі күнге дейін Қожа Ахмет Ясауи бабамыздың 130-дан астам хикметтері ғылыми айналымға түскен, жарияланып жүр. Жақында Душанбе қаласынан тағы да сирек кітаптар қорынан 7 кітаптан тұратын 300 хикметін алып келдік. Қазір ғылым айналымға түсу үшін осыларды зерттеп, салыстырып жатырмыз. Болашақта біздің бабамыздың мұралары бұрынғыдан да кеңейді ғой деп ойлаймын. Тоқтай тұрыңыз. Келесі сұрақ, иә, сабырлы болыңыз. Иә, айта беріңіз. Ассалому алейкум, ағайындар. Менің сұрағым баршаңызға ортақ. Бірінші сұрақ, осы Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған 20 сериялы кино түсіреміз деп айтты. Кейін оның санын 10-ға қысқартты.
жалпы осы Сирияның санын қысқарту арқылы артық қыламыз деп тыртық алмаймыз ба? Екінші сұрақ, өткеніміз, бүгініміз, болашағымыз үшін үлкен сын болып саналатын біздің тарихта үлкен есеміз кешегі атақты Абылай ханның немересі, Қазақ хандығының соңғы билеушісі Кенесар бабамыздың басы. Соны неше жылдан бері тарихи деректер сансаққа саят, біреулер анда кетті, біреу мында кетті, жалпы осы үлкен тойдың алдында сол батыр бабамыздың басын қайтару мүмкін бе, әлде мүмкін емес пе? Осыған жауап берсеңіздер. Рахмет. Мен бір ауыз жауап берсем. Жаңағы 10 сериалы болады, 20 сериалы болады деген мәселе, ол Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм акционерлік қоғамының тірлігі. Біз енді оған қатысым жоқ болғандықтан, олар үшін жауап бергеніміз онша ретті болаға емес деп ойлаймын. Ал Кенесарының басына келсек, бұл тақырып осы азаттық алғаннан бері күн тәртібіне түскен жоқ. Қазір біздің институт осы мәселемен мемлекеттік қолдау аясында жұмыс жүргізіп жатыр. Енді соңғы пікір, Кенесарының басы Мәскеуден де, Петербордан да шықпайтын сияқты, шыға қалса, егер ол мемлекеттік Гохран деген бар, ең бір қымбат нелер сақтайтын. Сол жерде болу мүмкін деген версия бар. Екінші версия, осы мына батыс Сібірден іздеу керек. Омск, Томск, Кемеров, батыс Сібірден іздеу керек. Мүмкін ол шағын бір музейдің подвалында жатып қалған шығар. Қайдан білесіз? Дегенмен ізденіс жүріп жатыр. Биыл осы ізденіс аясында Петерборға барып, азаматтарымыз музейлерді, архивтерді ақтарып келді, Омскіге, Томскіге барып келді. Дерек бар, бас жоқ. Шықпай жатыр. Бірақ әл биыл да, келер жылда осы жұмыс жалғасатын болады. Егер бір нәтиже болса, үшінші хабар бізден болсын. Қырғызстанда жүргізілді бұл жұмыстар, қазылды, бірақ нәтиже... Оны архив құжатта айтады, Қырғызстаннан бас Гасфордқа кетті дейді. Сол жақта да болғанда дейік дейді архив құжаттары. Бірақ ол кейін Петерборға барып қоныстан берілді ме, Мәскеуге берілді ме, жоқ әлде омбыдағы, томбыдағы, кемеровадағы басқа бір кішкентай қорға түсіп кетті ме, оның әр жағы қолға сатпайды ештеңені. Сатпайды тек версия. Гохранда жатқан шығар. Өйткені Гохранға кірген дүниені бері шығару, алу ол қияметтің қияметі. Ол үшін ғалымдардың мәртебесіне жете бермейді. Ол үшін мүмкін мемлекеттік деңгейде келісім жүру керек шығар. Міне, әзірге бүгінгі күнгі жағдай осындай. Рахмет. Мына кино туралы сұраққа мен жауап берейін. Мына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбіш Назарбаевтың жеке тапсырмасын орындау мақсатында мына Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойын арналған ұлттық фильмдер өндірісі бойынша Мәңгілік ел атты бағдарлама жасалды. Осы бағдарлама аясында көркем суретті, документті, деректі және анимациялық фильмдер түсіру фильмдерді жарыққа шығару көзделіп отыр. Оның ішінде өзіңіз айтқандай 10 сериалы Қазақ елі атты 10 бөлімді киносериал, телесериал деп айтуға да болады. Бұл қазіргі таңда Қазақ елі атты 10 бөлімнің көрген фильмнің сценариясы жазылуда. Оның авторы Смағұл Елубаев пен Тимур Жақсылықов. Смағұл ағаны, Смағұл Елубаевты білесіздер, Қазақстанның күрделі жазушысы. Осы елбасының жасаған ескертпелерін және ұсыныстарының нәтижесінде бұл фильмнің сценарийдің желісі Керей мен Жәнібек хандарынан бастап Қасым мен Бұрындық хандарына дейін осы біздің тарихымызды қамтитын сценарий жазылып жатыр. Осы фильмдің халықаралық аренаға шығару мақсатында шетелдерден де өзіміздің де көрнекті мына ұлттық кино азаматтары, кино саласында жұмыс істеп жүрген мысалы үлкен-үлкен азаматтарымыз ата әйгілі, мысалы Рүстем Абдырашев режиссері болатындай және мына шығып жүрген жас болса да шығып жүрген суретшілер сияқты жас болса да және бүгінгі күні аттары шығып қалған жақсы-жақсы мына кино топтар
жасалып, бүгінгі күнде үлкен бір жұмыс, күрделі жұмыс үстінде. Қазақ хандығы атты әрқайсысы 30 минуттан 10 бөлімнен тұратын деректі фильм жобасы да жасалды. Бүгінгі күні сценариясы жасалып, осы өздеріңіз ғылыми әдебиет, тарихи қайраткерлердің сонымен бірге фото және видеоматериалдарды жинақтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл фильмдердің тарихи кеңесшілері де бар, мысалы Нұрберт Абусейітова сияқты осы Қазақ хандығының жұмыс, Қазақ хандығының тарихыменен осы күрделі жұмыс деп жатқан біздің тарихтарымыз, мысалы оның ішінде тарихшылар профессор Алтынбеков, Гарковец, Новожонов, Хазбулатов сияқты тарихшылардың ғылыми зерттеулеріне негізделініп сценарийлер жасалып жатыр. Онымен қоса менің айтқанымдай анимациялық фильмдерде Ел аманаты атты әрқайсысы 10 минуттан 6 бөлімнен тұратын анимациялық фильм түсірейін деп жатыр. Ол анимациялық фильмдердің мысалы Керей Жәнібектен бастап, олардың жас шағынан бастап, олардың хандықтары суреттелетін, онымен қатар мына әз тәуке, жеті жарғы білесіздер, өзіміздің еліміздің үлкен бір аса қасиетті құжаттарының бірі. Сонымен қатар Абылай хан атты үш батыр жайлы, мына Наурызбай батыр, Бөгенбай батыр, Қабанбай батыр, сонымен бірге өзіміздің Аңырақай шайқасы жайлы, қазақ ерлігі, қазақ халқының ерлігі жайлы осы 6 бөлімнен тұратын 10 минуттан 6 сериялық анимациялық фильмдер дайындалу үстінде. Енді аманшылық болып, жалпы айтқанда мына киножобалар тарихымыздың ұлттық құндылықтарын, сонымен қатар ел тарихында өшпес із қалдырған тарихи тарих тұлғаларымыздың кең суреттен тәрбиелік, патриоттық тәрбиелеуге ұшталған осы үлкен бір өзіміздің мына Қазақ хандығына арналған кино өндіріс жағынан ұлттық фильмдер өндірісі қатысты туралы ақпарат осы. Рахмет. Сұрақ. Келесі сұрақ. Айта беріңіз. Азамат Сыздыков, телеканал СТВ. У меня вопрос к представителю Минкультуры. Скажите, какие объекты культурного наследия нуждаются в реконструкции, сколько денег на это выделяется, а есть ли в республике памятники древности, которые находятся на грани разрушения и исчезновения, да? И что дает нам включение наших объектов культурного наследия в список ЮНЕСКО? Спасибо за вопрос. На самом деле, я говорила о том, что за годы независимости был создан список республиканского и местного значения историко-культурных памятников. Это более 30 тысяч, в том числе более 25 тысяч – это историко-культурные археологические памятники. Конечно, как мы уже говорили, начиная с большой программы «Мадени Мура», ежегодно до 2011 года и включая вот в посланиях, ежегодных посланиях главы государства, каждый год уделяется большое внимание именно пропаганде, реставрации и в сохранении нашего исторического культурного наследия. В том числе, вот, согласно плану, посвященному празднованию 550-летию Казахского ханства, очень большое значение уделяется этому вопросу. Вопросу реставрации, археологии, сохранению и консервации наших археологических памятников. Я хотела бы... Очень много памятников будет, вот как Ханат Кумыш сказал, будут продолжаться и начинаться эти работы. И в том числе, например, это мемориальный комплекс Абылхайыр хана, это и вот, вы знаете, в Карагандинской области Улутау, там будет устанавливаться стела, посвященная Булантинской битве, победе нашей Булантинской битве. Также будут продолжены реставрационные археологические работы в археологическом комплексе, в комплексе Хожахмет Ясави. Также будут продолжены работы по консервации и музеификации памятников Туркестана. Мы можем говорить о том, что очень большое внимание будет уделено нашему
историко-культурному заповеднику Коне Тарас. Поскольку мы знаем, что в 1465 году именно вот в районе города Тарас, в нашем очень древнем городе, была первая ставка Кенея Жанабек-хана, и не только поэтому, в принципе, у нас под городом Тарас, знаете, находится древнейшее городище. И сейчас очень большое внимание уделяется и находкам, археологическим работам, консервации, реставрации именно древнего городища Тарас. В этом году планируется построить там музей, открыть для широкого обзора этих просто ценнейших находок. В том числе я хотела бы сказать о том, что там будет построен и визит-центр. Будет в этом году подготовлена сметная проектная документация и получена госэкспертиза. Вот Канат Хамузович говорил о заповеднике Тамгала. В этом году в плане построить этот визит-центр. Также мы можем сказать, что дорога, ведущая в этот заповедник, она отремонтирована. Хотелось бы очень много сказать, очень много можно говорить, потому что в нашем плане всего более 100 как бы мероприятий, и каждое из этих мероприятий включает еще очень много подмероприятий. Вы знаете, что вот рядом со мной сидит Зейнулла Ага Самашев, это детище его, он мирового значения открытия Берель. Также в этом году мы продолжаем археологические работы в этом и в работы по консервации. Конечно, ежегодно ставятся вопросы по сохранению наших историко-культурных памятников перед нами, и мы, конечно, в свою очередь ставим эти вопросы. Это, конечно, связано и с финансами, перед Республиканской бюджетной комиссией. Поэтому мы можем говорить, что очень много наших как бы потребностей исполняются, и мы, конечно, стараемся выделенные средства разумно и планово распределять для того, чтобы наши историко-культурные ценности сохранялись. По отношению ко второй половине вопроса, я хочу сказать, вы знаете, что в 2003 году памятник Хожахмет Ясави, наш мавзолей, и в 2005 году историко-культурный комплекс и заповедник Тамгала вошли в список ЮНЕСКО, Всемирный список всемирного наследия, культурного наследия. И в 2007 году в городе Сиани был поставлен вопрос об открытии новой номинации. Это трансграничная серийная номинация, которая охватывает несколько объектов. Если раньше были выдвигались и утверждались единичные объекты культуры, то в этой в номинации мы можем выдвинуть несколько объектов. И вот в 2014 году, в июне месяце, в Катаре, на 38-й сессии ЮНЕСКО, наши в номинации, в трансграничной номинации вместе с Китайской Республикой и Киргизстаном, Оло Жубек, памятники великого, я на казахском хотела сказать, памятника великого шелкового пути, в этой номинации у нас вошли 8 памятников. Вообще выдвинуты были 31 памятник от Казахстана, и эти номинации называются, значит, Сырдарьинский, часть памятников, Жетісу, да, Семиреченский раздел памятников, Маңғыстау или Урало-Каспийский раздел памятников и Сараркинский раздел памятников. В 2014 году принят первый наш номинант, это Семиреченский отдел, куда входят 8 памятников. Я напомню, это в Алматинской области Талхис-Талгар, Каялық, Карамерген, в Жамбылской области комплекс Ахыртас, Ахтубе Степнинская, Урнек, Клан, Костеве. И вот эти 8 наших памятников вошли в эту номинацию. Вы абсолютно правы, что благодаря этому мы можем... У нас больше возможностей появляются для сохранения этих памятников. Конечно, в любом случае, по нашим законам Республики Казахстан, любой памятник историко-культурного наследия, который входит в список, в республиканский, как я сказала, который охватывает у нас больше 25 тысяч наименований, охраняется нашим государством. А сейчас эти наши памятники, мы очень гордимся, эти вошли еще и в список всемирного наследия. Поэтому
я думаю, что эти памятники, мы будем продолжать эту работу, и в следующих годах сейчас полным ходом идет подготовка к номинированию следующего нашей сырдарьинской части, в котором охватывается 16 памятников, и в том числе это Сауран, Саганах и так далее. Вот я думаю, что включение наших памятников в всемирный список мирового наследия дает определенный статус и показывает о том, что наше государство планово и очень целеустремленно, целенаправленно ведет работу по сохранению нашего историко-культурного наследия. Спасибо. Құрметті әріптестер, уақытымыз тым аз болған соң біз брифингті аяқтаймыз. Брифингке қойыңыз енді. Қойыңыз. Сәлеметсіздер, Айнұр Қуатқызы, 24 кезет арнасы. Менің сұрағым мынау, Қазақ хандығының 550 жылдығын қазір еңбектеген баладан еңкеген жасқа дейін білет деп ойлаймын. Бірақ біздің мақсатымыз өзге елге, мысалы әлемдік деңгей, әлемге өзіміздің Қазақ елінің тақыр жерден пайда болмағандығын дәлелдеу. Сондықтан бұл жаңағы үлкен тарихи мерекеде, тарихи шараға әлемдік ғалымдар қандай бір өздерінің үлесін қосып жатқан әлемдік ғалымдар бар ма? Сіздер әлемдік ғалымдарды тартып жатсыздар ма? Ол кісілерден мысалы тарихшылар Қазақ елін зерттемейді деуге болмайды. Мүмкін әлемдік деңгейге шығару үшін сол әлемдік ғалымдардың да пікірін тыңдап, олардың да зерттеуін білгеніміз абзал шығар. Сұрағым барлықтарыңызға арналады. Рахмет. Қысқаша ғана айтайын. Тартып асырмыз. Айтайық. Питер Голден деген америкалық ғалым бар, қыпшақтар тарихының үлкен білгірі. Ол азаматты біз тартып отырмыз. Петербурда Зарине Жандосова бар. Ол қыз, қазақтың қызы, парсы тілін жақсы меңгерген, Иранға барып, Қасымханға байланысты тың деректерді алып келді. Ол жарияланды баспасөзге. Қытайда Шадыман Ахметұлы деген азамат бар. Қытай тілін көне тіл деп білетін. Осы Қытайдан шыққан Нұрлан Кенжахметұлы деген азамат қазір Германияда істеп жатыр. Оны да тартып отырмыз. Демек, қай жерде Қазақ хандығына байланысты маман бар, біз солармен байланысты орнаттық. Олар қазір жұмыс істеп алғашқы нәтижелерін бере бастады. Міне, бұдан да басқа фамилияларды айтуға болады, бірақ қысқа қайырғанда осылай. Рахмет. Біздің археологиялық зерттеулерді дағы әлемнің мықты-мықты деген ғалымдар менен ғылыми зерттеу орталықтары қатысып жүреді. Осыдан бірнеше жыл бұрын, 4-5 жыл бойы Ертіс бойында, мысалы, біз Германияның Бохум қаласындағы Тау-кен музейінің қызметкерлеріменен көп жұмыс істеп, сол көне замандардағы сол өндіргіш күштердің тарихын зерттеді. Көне шахталар, қола дәуіріне байланысты осыдан 4000 жыл бұрын пайда болған өндірістердің тарихын зерттеді. Осы бұдан басқа халықаралық үлкен-үлкен экспедициялар жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Оған түріктердің ғалымдары, Қытайдың ғалымдары, Ресейдің ғалымдарының барлығы қатысады, бірақ тағы енді олардың әртүрлі алдарына мақсат қояды, бірақ тағы түпкі негізінен біздің олардың алдына қойған міндеттерімізді орындайды. Бұл және ақырғы сұраққа жаңа мына жігіт қойған сұрағына тағы қосымша сіздің жауабыңызға тағы бір сөз айтайын. Мынау на грани исчезновения находится один из величайших памятников историко-культурного наследия в Казахстане. Это городище Сарайчик, возникшее в эпоху Золотой Орды. Вот это требует оперативного вмешательства. Вот один из вот таких памятников и непосредственно связан с историей казахского ханства. Там была ставка Бурундука, там в какое-то время Сарайчик являлся столицей Касымхана, когда Касымхан ханствовал. Поэтому требуется очень срочное решение этого вопроса. Тут, конечно, нужна инициатива местных властей всегда. То поднимается вопрос, то это замалчивается. Поэтому надо методично этот вопрос поднимать и, наконец-то, надо будет решать. Рахмет. Құрметті әріптестер, брифингті аяқтауға тура келеді. Барлығыңызға брифингке қатысқандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.